армысыздар қадірлі көрермендер сіздермен хит тв арнасы, отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі меруерт Айтенова. біз бүгін қоғамда әркімдерге әртүрлі ой салатын қоғам өміріндегі әйел белсенділігі атты тақырыпты тарқататын боламыз бұл тақырыбымызға арнайы оңтүстік астанамыз алматы қаласындағы 187 сексен мектеп директорының орынбасары мықты педагог әрі қолына қалам ұстаған жазушы бауырымыз айбол абашев мінекей жігітіміз келіп отыр және мәдениет қайраткері әнші композитор қаламгер сіңліміз арайлым мамырбекқызы сонымен әрқашанда ер азаматты сыйлаған қазақ даласының қыздарымыз сондықтан жасы кіші болса да айбол мырзадан бастайық өйткені 90% пайыз әйел қауыммен жұмыс жасап оларды басқарып отырған ә, басшы жігітіміз рахмет белсенділігіне қандай баға бересіз рахмет меруерт ханым енді жалпы армысыздар қазақ елі міне хит тв арнасына қонақ болып келіп қалдық барша ұжымға және өзіңізге алғысымыз шексіз шығармашылық табыстар тілейміз өздеріңізге енді жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз өте өзекті мәселелердің бір, өте өте. бірі деп айтсақ та артық етпес себебі қоғам өміріндегі әйел нәзік жандылардың орны ерекше ғым. оны біз де білеміз көпшілік жұрт біледі сол себептен бүгін тамаша ой қозғап бір керемет жүздесу өткіземіз деп сенеміз бір сырлы сұхбат болсын сырлы сұхбат болсын ә, бүгін енді ә, қарсымда ә, екі әдемі ақылды әпкелерім отыр ғой деп бізді мақтап кетпей жақтап кетпей ә, ер азаматтардың әйелдерге өкпесі болуы мүмкін ы қоғамға кіріп кетті тереңнен және біздің жұмыстарымызды тартып алды дегенде де уәждер айтл қалады арайлым ханым сіз енді мына өнер саласын алып жүрген қоғамдық өмірде жүрген Ө, соңғы кездерде әлеуметтік желіден көп байқаймын аманат партиясының да бір белсенді өкілі болып жүрсіз анасыз жарсыз барлығына уақытты үйлестіріп жатсыз ба және қасыңыздағы ыы қыз келіншектер де тура өзіңізге ұқсайды ма енді мен ғым, нағыз халықтың ортасында қарапайым халықтың ортасында жүргеннен кейін ы алматы облысы еңбекші қазақ ауданында қаракемер ауылдық мәдениет үйінде он жыл болды мәдениет үйін басқарамын ол жерде енді менімен бірге бір екі үш қыз келіншектер бар қалғандары ылғи ер азаматтар енді ол өнер адамдары ғой өнер адамдарын басқару оңай емес енді осы кейінгі жылдары ғана осы қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысып жүрген жайым бар енді оның бәрін тоқтап айта кетсем ол әйел адамның белсенді болып шығуы ортада өзін танытып мәнімен мәні сәні келісіп жаңағы оның бәрі үйлестіріп жаңағы жүректің тыныштығынан болатын нәрсе деп мен өзім ойлаймын содан барып өзіңнің бір бар екеніңді үніңді қосып жаңа, қоғамдағы ә, небір жайттарға ә, бос отырмай енді дұрыс қой ол да бәрін меңгеріп бәрін араласып ә, үлгеріп жатсаң оның несі жаман мен өзім сол белсенділікке аса бір құштар болған жоқпын енді сөздерімді і есті естіп естіп сол басшылық сондай жерлерге араластырып жүр кейінгі ә, негізі өзімнің үнім ә, барша қазақ жақсы көріп сол ортада ауылда отырған себебімнің де сол бір себебі сол осы ауылдың мәдениетін дамытамын деп бардым ғой кезінде облыста да жұмыс істедім барлығы сол бір сүйіспеншіліктен балалармен жұмыс істейміз оның арасында мұғалім де болып істедім мектепте қарап отырсаңыз әйел қауымының белсенділігі жоғары ғой қалай айтсақ та бала тәрбиесіне келгенде қазір кейінгі кезде осы көптеп айтылып жатыр ер азаматтардың да мынау үлесі үлкендеу болу керек мектепте әсіресе себебі бала тәрбиесі өте бір ыыы ә, нәзік ә, қой оған деген қазіргі әйел адамдарының ғана емес басым жаңағы ер азаматтардікі де үлкен жоғары болу керек бір динамика бірдей болу керек мектепте деп ойлаймын ал енді қоғамдағы белсенділік әлде де әйелдердікі ондай көп деп айта алмаймын ыыы мына билік басындағылар да, иәб елуге енді басшылық үлкен ана жақтағы орындарға елуде елуге е жете алмай жатырмыз бірақ иә жақтағы орында біз тоқсан пайыз орын алып алдық ау деймін дұрыс айтасың меруерт ханым енді жалпы Ө, мен айта кетсем өзім осы 187 жалпы білім беретін мектепке кірместен бұрын Ө, алматы қаласы орталықтандырылған кітапхана жүйесінде істедім Ұға. жалпы енді орталықтандырылған кітапхана жүйесінде отызға жуық бізде кітапхана бар қала бойынша алматыда сол жерде жалпы 95 бес пайызы әйел адамдар десек мен артық айтпас едім Ұға. жалпы Ө, ол кісілердің қыруар жұмысы еңбегі ә, баршылық одан кейін мынау жүз сексен жетінші мектепке келдім бұл жерде де енді сексен процент деп айтсам болады пайыз іі ә, ә, әйел адамдар нәзік ә, жандылар жиырма пайызға көтеріліпті ер азамат мұғалімдеріміз көтерілді шүкіршілік Аллаға шүкір енді жалпы ыыы ә, осы орайда мен айтқым келеді бізде әйелдердің қазіргі таңда ыыы ә, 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 белсенділігі өте жоғары өте жоғары ә, себебі мынау бала тәрбиесінде болсын ә, отбасында болсын ә, қоғамдық өмірде болсын ол кісілердің атқарып жатқан еңбектері зор ә, жалпы енді ә, қазіргі кезде нәзік жандыларымыз ыы ә, билікке де келіп жатыр өздеріңіз білесіздер ә, ә, төменгі сатыда да ортада да бар жерде теңдікпен тұр мен, мен айтсам да болады ә. яғни ол ә, бізде мынау балаларды жастайынан тәрбиелеп өсіретін қасында көп болатын біздің аналарымыз нәзік жандыларымыз ғой сол себептен бала тәрбиесінде ананың атқарар рөлі өте зор өте зор х ә, жалпы енді мектепте қазіргі кезде қызмет атқарып жатқандықтан ыы ә, мені қынжылтатын бір дүние бар осыны айтпай кетсек болмас енді айтыңызшы жалпы енді ә, бізде қазіргі таңда ә, балалардың ә, мынау көп уақытысы бұл әлеуметтік желіде мынау смартфондарда өтеді ыіі қазіргі кезде ата аналарымыз бізде ә, жұмыс басты, ә, балаға қарай алмайды деп айтсақ та болады ол кісілер міне сенің жағдайыңды жасадық міне киімінді әпердік тамағын бар енді ары қарай өзің күн көрді кел... баланың қолында бір бір айфон ғойы дұрыс айтасыз өте дұрыс айтасыз желі қазір қазіргі ә, сананы жаулап жатқан осы желі баланы жатқан әлеуметтік желі тағы да сол себепті қазіргі таңда біздің мынау бірінші сыныпқа баратын ыыы ә, нулевой сынып деп жатамыз ғой Үм. сол сыныптарға баратын оқушыларды ата аналарымыз оның ішінде нәзік жандыларымыз қайтадан қолға алып ә, баласына күнделікті енді сегіз сағат жиырма төртте қасында отырмаса да ыыы бір екі сағатын арнап ол балалармен бала тәрбиесімен айналысып кітап оқытып ә, жан жақты қолдау көрсетсе Ә, біздің қазіргі таңда әйел адамдарымыз оның ішінде нәзік жандыларымыздың мәртебесі одан да жоғары болады деп айтқым келеді меруерт ханым оған енді бүйтіп қолымызды шапалақтап иә қолдаймыз ғой бірақ та көп әйелдер мәжбүрліктен мұқтаждықтан жұмыс жасап жатыр енді бұл жер бұл тарапқа мұғалім қоспай ақ қояйық дұрыс айтасыз енді ол мұғалім деген қазір бір мұғалім бір отбасын асырайтын бір әулетті сүйреп кететін ә, жағдайға салды, келді иә жағдайға келді мұғалімдерге енді біз ә, тиіспейміз мұғалімдер олар сондай олар енді, педагог шағар. педагогтар деп mm -hmm. қараймыз mm -hmm. әйел анадан бұрын ол педагог деген Pедагог. миссияны mm -hmm. алып жүр енді басқа кәсіптегі әйелдер әртүрлі кәсіп бар гуманитарлық кәсіптен бөлек неше түрлі тіпті техниканың тілін де меңгеріп кеткен бизнестегі бизнесе кәсіпкер кәсіп ашыпватқан yep. қазір ауылда бізде көп қой мысалы қолдап жатыр үкіметтің өзі қолдап ватыр иә yeah. бос отырма үйде ы ә, қазір өзі білімге өте бір ііі ә, ден қоятын заман қазір балаларды мынау қалдыра алмайсың ол желіден барлығын ақпаратты көріп отыр оған сен ата ана болу үшін де бір кішкене білім болу керек оған бағыт бағдар беру үшін ал енді мұғалімдерге тіпті жақ тем более ал енді мұғалім туралы айтпайық дедік қой yeah. бұл жерде билік басына келсе де қай келсе де жеке кәсіпке келсе де мысалы үйінде отырып бапталып отыра берсе әрине ол ол да тамаша бір жағынан менің ойымша uh -huh. жаны тыныш үйде бәрі асыраулы бағулы болса әлгі алты айда ә, суық болмаса арқа несі бар дейді ғой ол әйелдерді шығарып жатқан бір күш қой ыыы ә, ол бұрын oh, атам күші заман меруерт ханым мен бұл жерде келісе алмаймын ол күш деп айтуымызға да болмас іі қазіргі таңда енді қоғамда өзекті мәселелердің бірі бұл әйел мен еркек тең болу деп айтып жатады ғой і бірақ та тең болу дегенді мен өзім құптамаймын жанағы жаңағы ханымның құптамайсыз құптамаймын себебі бір саы тұрсын деп тұрсыз ғой бір саты төмен тұрсын енді бала тәрбиесінде де баланың жаңағы өсіп өнуінде де нәзік жандылардың орны ерекше болғанымен біздің ер азаматтар ол кісілерден бір саты жоғары тұрса ер азаматтарды сыйласа содан кейін барып жаңағы барлық жағдай барлық ісіне деп депватырсыз дұрыс айтасыз барлық ісіне үлгерсе мен құптаймын еркек адам жағдайды жасау керек мм сіз қалай ойлайсыз меер жоқ егер кәсіпте жүрген әйелдердің әйілдер, барлығы қызметте жүрген лауазымды статусы бар әйелдер ер азаматын бір саты жоғары қоймайды бір саты төмен түсірі жібереді дұрыс айтасыз жаңа сана деңгейі деген бар ал. сана сана деңгейінде сана деңгейінде де біз енді қазақилыққа саламыз әрине бір саты төменбіз ер азаматтан yeah. оның жағдайын жасап түнімен болсын күнімен болсын екеуі қатар қызмет етеді бірдей иә бала тәрбиесіне үлгермей жатса біреу оның орнын алмастырса онда тұрған не тұр мысалы үшін иә егер әйел азам, азамат ылғи да ә, жаңағы жолда жолда жүрсе мысалы үшін белсенді жаңағындай жиналыстарға барып ылғи да ы ә, ол алмастырғанның да бір несі жоқ деп ойлаймын үйдегі роль мәселе үйдегі әке шешенің рөлі мықты болса ол әйел азамат қай жаққа барып өзін іі ә, ізденіп өзін танытып Ө, сол сол арқылы жаңағы бала үйіндегі масаттанып отырса менің мамам мынандай қазіргі мынау ақпараттық өте дамыған заманда мысалы үшін оның өзі бір жақсы мына үйдегі ол әйел азаматының қай істе де басшылық сіз еркек пен әйелдің ортасындағы қазіргі айтылып рухани жүрген нәрселер сол теңсіздікті айтып отырсыз ба рухани жағынан да айтпаймын мысалы бір ыыы жұптар болады ғой мысалы әңгімелері ыыы бірдей әңгіме әңгімелесе алмаймыз дейтіндер мысалы әңгіме осы орайда мұхтар шахановтың сөзін айтқым келіп отыр сана биігінде табысу керек Үху. сана биігінде табыспаса отбасы отбасы болмайды меруерт болады неге болып болыватыр ғой жетпіс пайыз әйелдеріміз ажырасып жүр ғой сонда осы орайда мінжетпейқалғандар жаңа сіз айтып отырсыз бизнесте жүрген үлкен yeah. лауазымда жүрген нәзік жандылар Я, яғни осы, осы кісілердің іі ә, менмендігінен қазіргі кезде отбасының шырқы бұзылып атыр десем мен артық айтпас едім біздің көрермендеріміз қалай қабылдайды. No, шындық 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 бар, бар, шындық себебі ііы ә, бұл бірінші орында өзінің деңгейін ұмытады екінші орында ана екенін ұмытады үшінші орында бұл келін ғой мхм келіндік қызметін атқару керек ене өзінің шәайыңды қойды тамағын жаса Йо, мен жұмысқа барайын бізді басқаратын гормон ғой гормон деген эмоция да сол біз мына бір эмоциядан бір эмоцияға бірден шыға алмай қаламыз да өзің ойлашы енді лауазымдыбәрі келісн кел болса үйде гармония болса ғн шапалақ ұрып жатыр әдемі болып келдің келгеннен есікті ашқан соң мүмкін келіншексің мүмкін, мүмкін, мүмкін. жаңағы күйеуің болар мүмкін балам тура сол қошаметпен қарсы алмай қалса қарсы алдыңда басқа қарсы алып отырса қалай болады енді жалпы Өш. осы орайда айтқым келіп отыр yeah. Yeah. мен бір үлкен апаймен ыыы ә, қызметтес болып отырмын риза мұратқызы деген ол yeah. кісімен өзім жеке қалып сөйлескен кезімде ол кісі айтты біз мектепте басшымыз мхм yeah. yeah. ә, мектептен үйге барып бір күні іыы ә, жаңағы қайнағаларым бар дейді сол барып сіз сөйте салыңызшы деп едім дейді сол кісі айтады келін орынды біл деп сөйледі содан кейін мен қайтып жаңағы ы деңгейіме түстім дейді яғни мен мектепте басшы болғаныммен үйде келінмін анамын нәзік жанды жанмын деп иә ол тамаша ғой бірақ та сол қайын жұрт деген ыыы адамдарқ ол жағынан түсінік бар иә бірақ та енді оларда сәл бүйтіп қарап қойса да ойбуй мынау енді бір танымалы сондай жоқ сондайқ таныалбоақ қойсын иә атақты бір келіне құрметтейсің келін е, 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 рэн, дем, айтпайар, жан бар, қой, деп айтпай ақ келінжан айналайын ақылың бар ғой деп айта салса әңгіме жақсы болып кетеді де келін де ақылына ақыл қосып кетеді міне көрдіңіз ба осы жерде жаңағы сана деңгейіндегі теңсіздік деген осы ғой туыспен де таныспен де көршімен де әртүрлі нетеді де сосын әйел адам <tompa> өз бізді эмоция басқарып жүреді ғой өзі мхм ойнап жүреді ойнап жүреді бізге барлық кезде қошемет керек комплимент керек сы uh вниане -huh. керек внимание мхм сол ана көшедегі внимание үйімізге келгенде жетпей қалса жетім бала сияқты болып қалмыз бұрын айтатын ә, келінді бастан ыыы баланы жастан қазір бәрін бастан үйлестіріп алу керек сол нәрсені сол кезде ондай нәрсе болмайды жоқ болмайдыоқс күйеуге шыға ма жиырма бесте күйеуге шыға ма ол кезде даналық жоқ қой иә ол әлі иә ол ол байғұсқа не деп айтасың ол карьерасын жасапжатыр күйеуі бір жағынан әйелі бір жағынан мхм сол қапталда бала да туып жатыр қайын жұрт бар о біздің қазақта көп контроль көп қой бізге көшімізге дейін контроль ғой yeah, иә негізінде алғанда иә yeah? yeah. қарапайым yeah. тұрған кезде ешкім сенде шаруасы жоқсәлсен и ол бүкіл көшің yeah. сығалап жүреді о oh, қаңпас қашан аылды <laughs> <laughs> сосын ол айтады күйеуіңе сенің әйелің түнде сағат бірде келді ғой иә yeah. кеше екіде келді ғой міне көрдің ба осының барлығы жаңағы сана биіңдегі теңсіздікке келеді де айналып келген uh -huh. бізге негізі барлығы ие ғой айналамыздағы бүкіл қоршаған әлем біздің қазақ өміріміз орта иә yeah, қанша жирмнш ғасырмыз дамып дегенмен бірақ ол да жақсы oh. ол да жақсы бір yeah. мен енді класстасыма үйлендім ғой кластасым yeah. мен түсінеді деп ойлаймын мен бұрын ыыы ә, үйленбей тұрған кезде оған тұрмысқа шықпай тұрғанда ә, Мама yeah. үйінде тұрдым сол кезде ана тойға барамын ән айтып келем, мына тойға барам, қош емет, қай жаққа барсам емет. содан үйге келем, үйге келсем жай тамақ ана ресторанда жегенінің бәрі керемет енді ы сң сүтінен басқа жоқәйеке әйеке быпенді бір күні қарасам пандемик күні жай тамақ мен мына жай тамақ па дұрыс тамақ жасамайсыңдар мына қыз деген күнде ресторанда тойханада неше түрлі құстың сүтінің бәрінен жейді да енді бізге кеп мына тамақты менсінбей отырғаның қарыш дейді ал енді мен қазір ана жаққа барсам мамырбековна мына жаққа барсам мамырбековна деп сөйтіп жүреді де үйге біз бірге де қатарда жұмыс істедік оның бәрі сіні түсініктен деп ойлаймын үйде әйтеуір жаным тыныш қандай бір ондай бір конфликт не жоқ бізде баламыз да үн түнсіз өзінің несінде екеуміз өзіміздің шаруамызбен әйтеуір қарбаласып жатамыз бірағында ондай бір бір қарасам баламның сөзінен де естіп қаламын бір шаңырақтарда бір ардың гүрдің жүрістер дыбыстар естіп сондайларды айтқан кезде өзімде де көріп жүремін ғой қалай тұрады бұл деп бізде бір ондай бір не жоқ екен шынымды айтсам енді қазір ата аналармен ә, байланысымыз бар оқушыларым бар шәкірттерім бар біреуі бір күні мынандай көңіл күймен келеді бір күні көң басқа көңіл күймен келедіенді сол мен солардың көзіне қарап ақ түсінемін оның үйіндегі жағдай жаңағы толтырылмай тұрған мейірімділікті мен толтырғым келеді де сол балаға ол ертең қуыс болып қалмасын біз бір жағынан бұл оған энергиям бәріне жетіп тұр соны менің күйеуім айтатыны сен барлығын шаш жүресінде де үйге келген кезде сүлдерің құрып бізге энергияң жетпей қалады дейді мі ондай да болады міне бауырым қазір мені қоштайды қолдайды біз көшеде күшті боламыз да күшті боламыз иә үйімізге келеміз да ба? Yeah. неге энергиямыздың бәрін ана жел шығып кеткен шығар и сол айтылу керек иә шындықшыдқты әлемге деген өкпемізді бастығымызға айта алмаған сөзімізді үйге келіп айтамыз күйеуімізге баламызға бәріне айтып жаңағы мен ана жақта жаңа басқа нәрсе жеп келіп едім үйге келіп макарон жеймін ба сондай болып тұр ғой қанша эмоция болсақ та қулығымыз жетпей қала ма ақ Қу көңіліңіз қулық болу керек медуерт ханым менің өзім бабын таба білу керек дейсіз ғой ә, анам да әжем де ә, ерлерін қулықпен басқарған ғой жоқ дегенде барғой жаман нәрсе емес ол жаман нәрсе емес ол ақыл алдап сулап еркегін ханым қан, деп көтеріп отырса көтерсең өзің қанша боласың деп өзің қанша боласың иә жалпы осы орайда меруерт ханым айтқым келеді мынау қошемет дегенді азайтқанымыз дұрыс ау дұрыс ау бізді қазақта мақтаншақтық басып бара жатыр яғни Сол сіз мықтысыз деп қойса ә, ол мықтымын мен жақсымын бір жағы мұқты... жақсы жағы да бар жаман жағы да бар оның бізде онда айтқан сайын тау қопыратындай жұмыс істейсің негізі қырып тұрып жұмыс істеуге болады жұмыс істеуге болады. Қоғамға пайдасын тигізіп оны үйіне барып ерінен алмасқа мысалға неге алмаймыз бала шағасынан аламыз ғой біз бірақ көшеден де естігіміз келіп тұрады құлағымыз соны сүйіп тұрады мысалға айтатын болсақ мынау өнер адамдарын yeah. әншілерді біз О мынау кім мынау ерке екен мынау мадина екен деп мысалға айтамыз yeah. а мысалға ол дұрыс емес біз mm -hmm. концертке неге барамыз барамызоларды қошеметтеп ұлықтау үшін емес mm -hmm. біз демалу үшін өзімізге бір рухани бір азық алу үшін азық алуымыз үшін жақсы ән тыңдау біз ол жерде әншіні емес біз әнді ұлықтауымыз керек қ енді жақсы әнді айтып ғойкол әнді жеткізу де оңай емес айналайын ол әнді де жеткізу оңай емес оған да бір интеллект керек оған да бір кәдімгідей білім керек жоқ қазір сол нәрсе жолға қойылып жатыр ғой қазір шынайы шындық өзінің тірі дауысымен кәдімгідей солар сарапталып уже шығып жатыр қазір шынын айқанд ы жерде айтқым келгені ұлықтау мен қошеметтеуді азайтсақ бір сатыға түсірсек бізде барлығы жақсы болар еді жоқ ол тамаша ғой енді өнер адамдарын былай ысырып қойған кезде мұғалімдердің өздері де да күні бойы алдына жиырма бала бола ма жиырма бес бал отыз бала бола ма барлығына энергиясын береді басшылары көп мектептің басшысы бар одан кейін жазу жұмыстары бар қаншама одан қалса өмірі көңілі толмайтын мхм недовольный ата ана бар Mm -hmm. солардың бәріне энергиясын беріп беріп үйге келгенде өзінің баласына өзінің отбасына mm -hmm. ба, ешқандай бір жағдай жасай алмай қалады дұрыс менің анам қырық жыл бойы мектепте істеді ә. өзімнің басымыздан өтіватыр ғой сол нәрсе ыыы ә, сол айтатын менің өзім балама тәрбием жетпей қалған мен елдің отыз қырық баласын тәрбиелеймін деп өзім балаларым қалай өскенін білмей қалғанмы деп айтып отырады өзімнің анам көптеген ұстаздардан mm -hmm. ұлағатты ұстаздардан біздің кезімізде кеңес кезінде сондай ардақты ұстаз болған ыы үлкен ардагер ұстаздардан мен осы сөзді естідім да ұлттың баласын Ө, аяладым дейді соларды мәпеледім бірақ өз балаларын қалай өскенін білмеймін өз балалары мүмкін ұстаздың баласы деген сол статустың аясында өсіп кеау yeah. деп ұят болады деп айтады мұғалім баласы деп айтады ұят болады мұғалім баласысың деп ой ауылда деген мұғалім баласы деген керемет еді ғой мен кейінгі кезде ә, журналист ретінде мынандай ұсыныс айтып жүрмін да мұғалімдердің өздеріне де Ә, мектепте арнайы психолог керек деп дұрыс өте дұрыс нәрсе осы нәрсе дұрыс өте дұрыс мхм жалпы енді ә, мынау университет қабырғасында колледжда болсын ә, сабақтарында олар қолдана оқитын шығар психологияны оқиды педагогиканы оқиды бірақта ол жерде практикалық тұрғыдан аз болып келеді психологпен жұмыс психологпен жұмыс ол аз ол жерде теория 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 Құландық. сондықтан да неге тренингке ұстаздар бармасқа Үхым. неге тренерлермен жұмыс жасамасқа Өрс. себебі біздің ә, ұстаздарымыз ол бала тәрбиелеп отыр ғой ә, яғни үйде ана болғанымен мектепте екінші анасы ұстазы Үхым. сондықтан да балаға бірдеңке айту үшін қазіргі таңда мен осы жерде ұмытпай тұрғанда айтып жіберейін балалардың психологиясы өзгерген Өзгерген. Өтте. өте сіздердің кездеріңізбен yeah. қазіргі кезде салыстыруға мүлдем болмайды мүлдем болмайды болмай. себебі баланың психологиясы қазір дұрыс емес сол себептен і бұрынғы енді ұстаздарымыз балаларды кішкене бұрышқа тығып алып нұқып та алатын шығар енді болған шығар қазір, қазір болмайды ондай қазір бол, қазір ол мүлдем жоқ заң бойынша қазір ата ана да бала да заңға заңда осылай тұр сен неге менің баламды түртіп қалдың дейді барлығы мұғалімнің алдына келген кезде заңды сұмдық біледі ғой міне дұрыс айтасыз иә мхм анау статья статьяны мен айтқан кезде таңғалып қаласың Өте дұрыс айтасыз сол себептен қазіргі мына кішкентай балаларды тәрбиелеу үшін психолог білікті мамандар қажет. қажетпйді иә солар негізінде ауыл ауылға қайдан барады ол психологтар нағыз мамандар қайдан келеді мысалы біздің ауылға енді ол психолог мектептің психологы бар бір психолог ол неменеге жетіседі ол оның өзіне психолог керек мысалы үшін әрбір баланың қазір ата ана шынымен де уақыты жоқ ал енді қарап тұрсаңыз мына тәрбиесіз алынған білім адамзаттың хас жауы деп бұрынғылар айтып кеткен ғалымдар мысалы үшін небір тәжірибелі мамандар болуы мүмкін жас мамандар келіп жатыр ғой барлық жерге бітіріп бірақ сол бір осал жері болып тұрады қалай қарасаңыз да оларды біз бастапқыдан бастап, бастап тәрбиелейміз жас маманды қолға алып кәдімгідей бірінші адамзатты сыйлауға үйретеміз оны мысалы үшін деп педагог жас маман келе ма солай басынан бастап ал ол бала бітіріп кетті мектепті одан кейін ол баланың тәрбиесімен ата ана ата ана да мектептің мұғалімі де қатар шұғылдану керек бірақ мұғалімнің қаншалықты уақыты бар оған деген иә ал қаншама мықты мықты математик болуы мүмкін бірақ қағып соғып өтіп кетеді ғой жолда көрген кезде амандасу былай тұрсын өте, өте. астары тереңде жатқан сөз дұрыс дұрыс балаларымызды ақылды білгіш деп қатты Үмі. көтеріп жібердік та дұрыс балалар түрлі олимпиадаларға қатысады мхм халықаралық деңгейге шығып кетті біздің балалар мықты бірақ жаңағы тәрбие жетімсіз мына сол үшін мен ойлаймын да мен ойлап келдім мына ұлттық тәрбиені біздің баса соны қазір баса неге енгізуіміз керек ұлттық тәрбиеұ жылдам енгізу керек жылдам енгізу керек өзіміздің ұлт қменталитет бәрібірекқ педагогика ғой иә осы халықтық педагогиканы мен білемін біздің белгілі профессорларымыз алды қайтыс та болып кетті ол кісілердің том том кітаптар жазып осыны дабылды і мен мысалы осы республикалық басылымды шығарам ғой отбасылық 18 он сегіз жыл болды он сегіз жыл бұрын сол кісілер дабыл қағып он жыл бұрын айтты біз он жылдың ішінде осыны кіргізбесек халықтық педагогиканы біз көп нәрсені артта қалдырамыз е сол кезде ғұлама біздің академик профессорларымыз айтқан білді ғой өзі тірі кезінде осыны енгізіп жіберу керек еді қазір енді жылдам енгізу керек деп ойлаймын меруерт ханым жалпы қарап отырсақ ыыы ә, сіздердің кездеріңізде әкең келе жатыр мм ол бала тиыла қалады қазір шешеңе айтамын ол сабайды ұрсады болмаса өзінің сөзін айтады деген ұғым қаз... қазір сол әкелерде бар ма сондай кеше бір тиктокта көрдім әй мына балаңа ұрыссашы сабақтан қашыпты десе өзің ұрысшы деп жатыр диванда сол дұрыс па мысалы үшін ер азаматта бір мысы басып тұру керек дұрыс айтасыз ол ер азамат мықты білімді болу керек үйін де ұстай білетін отбасы отан отбасынан басталады бірінші отбасын дұрыстап ұстап алсын ол елді басқармақ тұрмақ отбасында ешқандай қадірі жоқ еркек ол қалай барып басқаға сөз өтеді енді қадірі жоқ деп енді жеке басқа біз кетіп қалармыз жо, жоқ мынау әйел азаматтардың тоқсаныншы жылы барлық ер азаматтар жұмыссыз қалған кезде ала дорбаларын арқалап әйел қауымы шықты, шықты. қай кезде де әйел қауымы шыққан сонау соғыс жылдарында да осы әйелдердің арқасында тылда әйтеуір аман есен біздің ұлт, ұлт, ұлт қалды ұлт, ұлт солай сақталып қалды әйел азаматтардың анау бопай ханымнан бастап билікке араласқан әйел қанымдарды айта алмаймыз ғой билікке араласпаған деп мысалы үшін иә бір рулы ә, елді бір ғана бәйбішенің ақылымен басқарған Өсіп. замандар өткен сондықтан да әйел азаматтарды сен бір саты төмен екенсің деп төмендете беруге болмайды оның санасы дегенің мың сан асып тұрған шығар бірағында сол менталитетке сай өмір сүру керек ұлттың жаңағы біз иә yeah, төмен екенімізді білеміз бірақ мен бала тәрбиесінде қарағанда сенде де көмектес сенің кішкене мысың басатын болсын mm -hmm. менің ұрысқаным мысалы ыыы анасынікі оған ешқандай сезілмейді азамат оны қау... қау... ә, әдемі айта береміз ғой yeah. бірақ та әйелдер соны тура сол әдемі сөзбен айтқандай әдемі қылып өмірде кіргізіп қою керек та әйел азамат айтып отыру керек иә көп ма тб ма сезеді бала бәрін сезіп шешесі басшы ма бәрін біледі қазіргі баланы білмейтіні жоқ білмейтін біледі сол мына тоқсаныншы жылдарда біз кішкене тәрбиенің ұштығы кетіп қалған деген сол нәрсе жаңағы ер азаматтарымыз үйде жатып қалды да бала тәрбиесін кішкене ақсатып алған кездегі сол кездегі жастар қазір міне әке болып жатыр дұрыс айтасыз жаңа мен айтқым келгені ойымды аяқтап жіберейін меруерт ханым рұқсат етсеңіз кешіріңіз бердік па жоқ бәрі жақсы енді жалпы ыыы ә, жаңағы бала тәрбиесі ананың рөлі мхм қазіргі сол кездерді айтсақ қорықты иә да басты сіз айтқандай қазіргі таңда көзін шұқып аламын дейді ол образ көріп жатырсыздар ата анасымен де төбелесіп жатыр ұрып та жатыр қарттар үйі көбейіп жатыр бұның барлығы енді әйел адамдар деп әйелге барлығын жабу да бұл қате ұғым болар еркек пен әйел екеуі бірге тәрбиелеп бірге баланы ары дамытса екеуінің шыққан биігі сол мына баланың тәрбиесі үшін жаңағы мұғалімге психолог керек деген сияқты ата анаға да психолог керек қой керек иә yeah, олардың Енді тәрбиесінде оған... бір ақсаған жерлер бар иә қарыс... yeah. да, ол ата ананың барлығына қайдан yeah. психолог болады yeah. иә ауылды жерде тұрә қазіргі таңда мен өзім зерттеп қарап жүрмін Ә, біздің мынау үлкен іыы ә, билікте отырғандар болсын ә, мынау басшылық құрамда отырғандар болсын бұларда ә, әр әрқайсысында бір психологпен жұмыс жасайды Мысалға, уже сондай болды шетелде сондай деп еститінбіз ғой қазір осы жаққа келді сол. ол ол бір жағынан дұрыс шығар ал қол жете алмағандар не істейді қазіргі таңда психолог деп жаңағы тағы айтқаннебір тренингтер болып жатыр тренинг дұрыс айтасыз Қош емет деп, өзіміз, өзіміз оларды да қошеметтеп біз олардың да қазіргі таңда өзіміз олардың ажырата алмай қалды ғой қайсысы мықты қайсысы мықты емес барлығы ақша берсе ақшаға қ көбейіп құнығып кеткен десек те артық айтпас едік онлайн сабақ себебі ә, психологтар бұл адам жанын емдеуші ііі ә, психологиялық тұрғыдан көмек беруші ыыы ә, ә, ол кісілерде қарапайым халықтың деңгейіне түсетін болса сол кісілермен жұмыс жасайтын болса нағыз халық үшін жұмыс жасапжатқан психологтарымыз болса әрине құбақып. дұрыс айтасыз енді мына екк де байланысты мұғалімдерге ата аналарға деген енді ата аналарды бөле алмаймыз ғой олардың деңгейіне қарай мүмкін ол бір сағатта 500 жүз мың теңге төлейтін жаңағы коуч психологқа барғысы келетін шығар дұрыс айтасыз біреу он мың теңгеге барғысы келетін шығар әрқайсысы өзінің қалтасына қарай ал енді мектептегі мұғалімдерге оны мемлекет тарапынан дайындап беру керек бір мектепке бір психолог бала үшін бір психолог мұғалім үшін болу керек өйткені мен мұғалімдерге қатты жаным ашиды себебі қараңызшы ол енді кешке дейін ғі. баланы оқытты жиырма бес баланы жиырма бес баланың көңіліне қарады оған энергиясын берді махаббатын берді білімін берді тура кешқұрым бір ата ана келді Үху. келді да бүкіл үйіндегі қайғысын негізі жаман сөзді жаман комментарийні кім айтады мына өмір... өмірі дұрыс емес адамдар өмірін дұрыстай алмаған өмірге өкпелі үйінде, үйінде әбден күйеу бала туыстардан зәрезап көрген махаббатқа тоймаған әйел болсын еркек болсын сол көшеде де, де мысалы біз айтамыз ғой бір еркектер ыы енді мен неше жыл мәшинемен жүрмін бір болып қалады ғой мәшинемен бір нетіп қаласың мхм немесе жаяу келе жатқан кезде ыыы ә, бір соқтығыспасаң да бір сөзге келіп қалатын иә жағдайда кейбір кезде еркектер де тұрып алады да қолын сермеп айтып жатады иә сосын анаған қарап жаным ашып тұрады енді мен жазушы адаммын ғой ойбу мына ой, байғұс әйелдерау деп та ай ә, керісінше әйелдер де сондай еркектен рахат көрмеген баладан қызық көрмеген сондай әйелдер да ішкі нәрсесін сол көшедегі біреуге айтып өзі айтып айтып тастағанда ол өзін айтып өзін көрсетіп тұр да өзінің бейнесін көрсетіп тұр оны ұқпайды ғой оған да деңгей сана керек қой мхм ханым жаңа сіз айтып өттіңіз мемлекет тарапынан қолдау болу керек деп қазіргі таңда мен мысалға айтсам алысқа бармай ақ қояйын өзіміздің мектебіміз өзіміздің мектепте екі психолог жұмыс жасайды балалармен де ұстаздармен де бізде екеуімен де жұмыс жасайды бізде директорымыз үнемі айтады өте. мектепті бизнес көзі жасауға болмайды дұрс. бизнес жасағыларыңыз келсе сыртқа барыңыздар дұрс, дұрс, дұрс. мектеп бала оқытып дұрс. баланың деңгейін көтеретін орын өте. сондықтан да ыыы ә, мемлекеттен де қазіргі таңда қолдаулар болып жатыр мүлдем жоқ деп айтуға болмайды иә өте жақсы өзгерістер, болды. өзгерістер болып өзгерістер болып жатыр иә сіздердің жаңағы ыыы министрліктеріңіз екіге бөлінгелі бері жақсы жақсы дұрыс айтасыз жақсы жақсы жаңалықтар болып жатыр сонда да бір ұлттық үрдісті ұлттық деңгейдегі ұлттық бір мұрамызды насихаттайтын ұлттық дәстүр ұлттық психологияны еңгізе енгізе беру керек сияқты бір рет анау айтылды да қалды қазір бар ма жоқ па домбыра сабағын кіргіземіз деді кіргізді ме екен сол жоқ түбіміз сол психологтар да сол ұлттық неге психологияға ден қойған психолог болса тіпті жақсы ал енді батыстан үйреніп келген ол мысалы бізді онда қателестіреді мысалы батыстан үйреніп келгенйсйк мейді ол жақтың менталитеті бөлек оған барған психологқа барған сондай психологқа барған әйелдердің көбісі ажырасып кеткен қазір менің жан дүнием сәйкес келмейді екен көбісі емес жаңағы жетпіс пайыз иә басым көпшілігі солар ғой вот сол психологтардың жаңағы атқарыватқан міндеті қарап өмір сүр өзің үшін деген біздің қазақтың Ө, табиғатына келмейді ө, бізді әу бастан тұрмыс дұрыс айтасыз мынандай өсірген кезде балиғат жасқа келгеннен бастап сен ертең бір елдің келіні боласың ана боласың қайын елің болады төркініңе абырой әкелесің деген сөздерді иә yeah. бізде ә, санамызға сіңіріп өсірген ғой сонда ертеңгі барған жерің дегендегі статус ол миымызға қонып қалған автоматты түрде жаман болмауымыз керек жақсы әйел болуымыз керек қайын жұртымызға жақсы болуымыз керек ер азаматымызды сыйлау керек деген одан жаман болып жатқан жоқ мхм намыс еріп біздің балаларымыз біздің немерелеріміз ғой енді олар аспаннан түсіп жатқан жоқ қой қазір жастарды біз отырып алып жаман десек болмайды олар бәрін жақсы түсініп жақсы біледі олар гиперактивный қазіргі балалар оларға былай жай тонмен сіз айта алмайсыз ғой бір сабақ түсіндіру үшін сіз небір эмоцияға бөленіп не деген интонациялар дауыстар келтіріп барып түсіндірмесеңіз сабақты қызықтырып, қызықтырып олар жай ы деп сөйлей бүкіл бүкі білім керек қандай білім керек оларға олар өте білімді мұғалімге кешқұрым жаңағы бір келді не еркек болсын не әйел болсын ата ана а айтып айтып тастады сонда қандай күйде қалады деймін ы сол үшін ол ана күйді үйге алып кетпеу керек та да? сол жерде қалу керек керек қалу сол жерде керекдұрыс психолог керек есіктен аттағаннан кейін анамын деп сезіну керек қой енді жалпы меруерт ханым осы жерде тағы айтқым келіп отыр ыыы мынау ыыы біздің зейнеп апамыз ой сол кісіні иә қараңызшы қандай данагөй қандай керемет кісі ол кісі яғни бауыржан момышұлы атамыздың тәрбиесін алды келіні келіні болды міне ә, ол кісінің қазіргі таңда ыыы ә, мынау өскелең ұрпаққа орта буынға айтып жатқан қандай небір небір жылы сөздері жақсы сөздері бар неге біз осындай жаңағы апаларымызды енді ауылдарда да бар жалғыз бір екі кісіні емес барлы кісі ә, мынау мектептерге немесе осы бала тәрбиесінде қоғамдық орында да болсын тренерлермен бірге ы ә, араластырып ә, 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 бірге жұмыс жасатпасқа мысалға ол кісілердің де берері көп айтары көп өмір көрді деген үлкен кісілеріміз бар ғой не не бір, не бір, не бір. сол кісілерді енді жалпы мынау наурызбай ауданында білім бөлімінің басшысы өте керемет кісі екен сол кісі ә, осы бөлімге басшы болып келгеннен бастап яғни мынау әкелер форумын қолға алыпты қандай жоқ. бұл жерде айтып өткім келіп тұр қандай. неге айтып одырң? бұл мақтау емес дәріптеу емес әкелер форумы яғни ол форумға кімдер қатысады міне yeah. қандай Көр күшті. Алмашта. одан кейін міне жақында айтып отыр біз аналар форумында да өткіземіз mm -hmm. деп отыр mm -hmm. әкелер форумы міне жақында ғана өтті өзіміз барып қатыстық mm -hmm. яғни сол жерде ә, бала тәрбиесімен жалғыз айналысып атқан әкелеріміз бар mm -hmm. сол кісілерді аз ә, болса mm бар -hmm. қошеметтеп mm -hmm. ә, жағдайын жасап ә, елдің алдына шығарып міне біздің ыыы ә, мықты ә, екі жақты да тең ұстап отырған әкеміз деп ұлықтап жатыр осындай жағдайларды неге көбейтпеске неге ә, насихаттамаса республикалық деңгейде шығармасқа күніге бір өтіп жатқан іс шараларды ә, ә, неге ыыы ә, мына жерді әдемілеу керек мына жерді сәндеу керек сонымен бітті әкім келді осымен аяқтаймыз деген дүние керек жоқ по дұрыс дұрыс керек жоқ ондай біз жалпы осындай жаңағы ұлттық тәрбиеге тәрбиеге қол, қолға алып соны әры қарай көтерейік әкелерімізді иә көтерейік аналарымызды да көтерейік небір аналарымыз бар ғой оар аналар жоқ. көп ашып тастаған қоғамдық қорды да ашып тастағанс аналар кеңесі дегенді естімеппін істерді көбейтуіміз керек дұрыс айтасың бұл өтебізде ыыы үнемі кімге береді жағдайды үкімет аналар жалғызбасты ана ә, мүгедектігі бар баласы бар ана тағы қайсысы ойбай көп анакөп бала былай қарай көп балалы болғаннан кейін тез тез үйдің очередіне тұрады де елу жеңілдік талап толып жатқан неге барлығын ана ана деп нетеміз онда да жалғызбасты аналарға мхм жалғыз басты деген бір статус болды да үкімет соларды қолдап тұр енді оның ішінде мүгедектігі бар балаларға қарап отырған жалғызбасты аналар болса бас е, бүкіл қоғам болып бүкіл мемлекет болып көмектесеміз ал енді шынында да арасында бір жымысқы оймен күйеулермен фиктивно ажырасып мхм басты әйел статусымен үй да баршыықи өте жетедіз біледі ғым. осыны көрген кезде өздерін өздері танып қояды да оны өйткені біз журналистпіз ғой күнделікті елдің ішінде жүрміз ғой олар ойлайды ғой құдайды алдап жатырмын үкіметті алдап жатырмын бірақ ә, ана жоға жақтағы өзің санаңның үстіндегі нәрсені алдай алмайсың да ол білініп қалады сондықтан да мына осындай статуспен үй алып жатқандардың бәрін жіті тексеру керек үкімет мхм дұрыс айтасыз өтте өтте кәдімгі жіті емес микроскоппен қарау керек содан кейін мен өзім ұсынысым м ерлі зайыптылар өмір сүріп жатыр жиырма жыл он бес жыл одан да жоғары да бала шағаларын өсіріп жаңағы шаға, ешқашанда ә, айырлысу деген мәселені көтермей ә, балаларына салихалы тәрбие беріп жатқан отбасыларына біз керісінше жасауымыз керек та сонда ол стимул боладыкөеріиә бірге көріп жүрген қиындықтың бәрін отбасыларға кәдімгі бонус ретінде премия ретінде миллиондаған ақшалар берсін одан үкіметтің қалтасы тесіліп қалмайды дұрыс қазынасы азайып жұмысқа қырықтан асады қырық бестен асады уже жұмысқа тұра алмайды ер азаматтар әйел адам әйтеуір бірдеңе қылып пол жуса да кіреді ғой жұмыссыздықта да ер азаматтар уже елуден асқаннан кейін уже керексіз не пенсияға жетпейді жасым келді а ол деген бала шағасы үшін кезінде кредитті алған алған иә а қазір ол қара тізімде тұр қара тізім иә қара тізімде тұрғаннан кейін не істейді не тағы бірдеңке ала алмайды не nee, үйдің ипотекасына тағы да жарамайды оның не ында жоқ не мында жоқ историясы иә сондай қиындықты көріп жүрген ер азаматтар бар ғой шынымен иә әбарсосын сосын әйел кетеді бүкіл бізде аз азғантай халықпыз ғой статистиканы алғанда мына жақтан да алады мынада жақтан алады дүниемізді түгендегенде статистика сұмдық жұмыс жасайды да пәленше дейді ақшамызды түгендегенде ақшамызды мынау қандаана еңбек еңбекақы дегендеге көпавтоматты түрде біздің жсніміз арқылы бәрін тауып алады енді ыыы бұл кісілерге мен тілегім мх журналист ретінде қайта біз керісінше шын қиналып жүрген әкелер бар дұрыс айтасыз ы ә, елуге дейін тірлік жасап елуден кейін жұмыссыз қалп, қалып қалған қаншама жаңағы арайлым айтқандай ә, пәленбай несиесімен қара тізімге кіріп мхм бұл қара тізімге кіргеннен кейін жексұрын ғой ол еңбек ақы ал алмайды одан кейін әйелге де жексұрын балаға да жекұ сүйкімсіз ақша таппа пұл таппаған әйел еркек сүйкімді ешқашан болмайды ол ол жексұрынның жексұрыны болады ана сол үйдің соның барлығына енді көмектесуіміз керек та біз мхм көп жерде естмін мынандай сөзді іыы еркек адамның таңертеңгісін ерте мен тұрмай жатып кетіп қалғанын жақсы көремін дейдікөп көп жерден естимін яғни ол таңертеңгісін тұрып мен жұмысқа кеттім деп ескертіп бала шағасын ер деген дейді, түздің адамы ғойүдің жаңағы өзінің ісін жасап кешке кеш қара келсе yeah. ол кезде барлығы дұрыс болар келіп mm -hmm. ах ух деп шайларын ішіп бір сағат баламн й әнң mm -hmm. жанында сонымен ұйықтап қалу керек бол, қой болды ғой тірлік жасау керек қой дұрыс айтасыз Ө, немесе күйеуі үйде отырып ыы да өлі? немесе әйел үйде отырып ана біреусі қажып келеді екіншісі үйінде іші пысып отырады уақытты есептеп отырады санап отырады көптеген әйелдердің тағдыры осындай қ ар... менің өзім мысалға қазан ошаққа араласып жүретін еркектерді жек көремін меруерт жек көремі міне бар ғой ондай Әйелі, Әйелі не? қазаншы деген еркек олөліммен тең азамат не болды сондаожо он енді кәсіптегі еркектерге тиіспейміз ғой бірақ поварлар үйден де тамақ істемейді екен істемейді қалай істемейді менің бір екі күшті үлкен ресторан жоқ мен класстасым күйеуім істе тамақты істегенде сол істесін керемет дәмді болады мен жоқ қонақ келгенде жасайды екен да күнделікті а иә күнделікті жасамайды екен ол дұрыс шаршап келемін дұрыс дұрыс жоқ кім үлгереді сол жасау керек сияқты жоқ сіздікі бірақ бір күн бұрын істеп кетсем әрине олай ал енді бір кездері болады үлгермей кететін бала аш отырмау керек қой ханым тұра тұрыңызиә сізге мен айтайын ыы мен ол жақтарыңзғ алмаймын енді түне б балаға отбасының беріктігі үшін сіз жауаптысыз еркек адам ол ақша тауып ары қаратай өсіріп жетіп. егер жұмыс жоқ болса енді... оның отырса үйде не болды сонда Жұ... жұмыс жоқ деп енді айтуға болмайды ғой жер сыпырсын неге жұмыс жоқ еркек ой мен тамақ жасап қояйын сіздер осы жерде бәрін әйел адамға арта береді екенсіздер иә әйел адам барлығы тәрбиесіне де ііі ә, жаңағы қарастыру кере тәрбие бұл екі жақты болу отыр yeah. ғой ол әкесі тамақ жасапватқан бала көрсеәі бар ғой ыдыс жумаймын ыдыс жумаймын жоқ ыдыс жумасын қазанға араласпасын бірақ менің балам, балам менің балам жақсы көреді әкесінің жасаған тамағын жақсы көреді мынаны жасап берші дейді шашлық па жасап береді Анан жасап берші

қазан неге араласпасын ондайға иә ол несін көз алдыңа елестетші енді өзің азаматым деп әкеңнің әкең деп жүрген балаларыңның әкесі ал алжақышты нетіп алып жаным келдің бе қызық болмай қалады ондай еркек не жиналыс жасадың сен өзің үйленгенсің бе жоқ үйленген жоқпын мен үйленбегенмін бірақ та өзімнің үйімде не жағдай болып жатыр мен соны м ә, практикалық тұрғыдан айтып жатырмынайүйін үйленгеннен кейін бір кейін бір шақырайықмен сенімдімін өте қазақы қыз алады қазақы қыз алсын бұйыртса әминалады өзі қазақ жігіт қой тәлім тәрбиесі де қазақы болмысы да қазақы сол бәрібір бар ғой мына қаншама мені жолдастарым бар ғой шетелге барып тұрып келгенде жолдастарым бар бүкіл бала шаға шетелде оқып енді осы жарты әлемді айналып келген менің осы құрбыларым бар айналып айналып келіп айтады туған елден артығы жоқ екенін әке дейді сөйтіп ана шетелде мына шетелде бизнес ашып жатқан бір екі құрбым бар солардың барлығы осы жақтан жер алып қаланың сыртында үй салып жатыр түбінде айналып ат айналып қазығын табасыз демекші елге келеміз өйткені біздің балаларымыз қатты басқа деңгейге түсіп кетті оны қаламаймыз өйткені бұлардан туылатын балаларымыз жиендеріміз өзгеретін түрі бар өзгереді иә есімізді жинайын деп жатырмыз деп міне елуден асқан кезде есің барда елін тап деп жатыр ма меруерт ханым дүбара қылып жібереді ғой балаларды иә мысалға мына жақтағы тәрбиені көреді мына жақта қазақша өседі америкаға барады да ол жақта бәрі емін еркін иә құқық бар тең барлық жағдай жасалған ой біз неге өстімеске неге бүйтпеске неге жыртық кимеске біздің мына жақтағы өміріміз қиын болып кетеді ғой оларға ойбай мынау орта ғасырда <laughs> дамып кеткен дамып кеткен ғой шетелдің дамып кеткені бізден бір отыз қырық жылға ма дамып дам кеткен иә ол енді өзінің жағдайы үшін өте дұрыс бір жағынан қарасаң ұрпақ үшін олар келу керек өйткені ұрпақ басқаша ойлайды басқа тілде ойланады ал енді қаланың қазақтары қалай ойланып жүр мысалы сіз өзіңіз беретін сабақ беретін шәкірттеріңізді қарап көріңізші кешкі жақын ойнайтындарының бәрі интернетте орысша бір бірімен сұхбат алысып отыр шетелдегі балалармен бір бірімен сұхбат алып ойласып отыр ал ол күнделікті сосын тірлігінің бәрін ойлау жүйесі орысша болып кетіп жатыр ол біз қанша қанша қазақ тілі қазақ тілі депіқай қай тілде шықса сол тілдің тәрбиесі сағанжұры дұрыс, дұрыс та айта кеткен де жөн болар ыыы ә, мынау сізде жақсы айттыңыз қай тілде тілі сынса сол тілге бұрылады тәрбесі шығад соың тәрбиесі шығады өте дұрыс себебі қазіргі таңда мынау ата ананы тастап кету ұру соғу неше түрлі қазір қоғамда жағдай болып жатыр ғой осының барлығы сол екі жақтың бір біріне қарама қарсы келіп ә, содан нәтиже шықпағандықтан деп ойлаймын енді жалпы мен сізге сұрақ қойғым келіп отыр осы орайда енді педагог дедік педагогты айттық нәзік жандыларды айттық Ұғы. сіздер өздеріңіз өнер адамдар шығармашылық адамдар осы ұлт тәрбиесінде бала тәрбиесінде қандай жұмыстар жасаватырсыздар міне ауылдың мәдениет үйін қандай бізге үш жүздей бала келеді үйірмеге біз үйірме арқылы оларға бір ыыы ә, тәрбиенің ұштығын беріп жатырмыз деп айтуға болады ол жерде өнердің әр түрлі саласы бар сурет бар би бар домбыра бар ыыы вокал бар драма кружогымыз балалар театрына айналды. тегін ғой тегін тамаша балалар театрының өзінде жеті бірдей штат бар Өкімет қалай көмектесіп жатыр ол ә, жағынан жақсы балалар соқтап сол шықпайды жаңа мәдениет үйінен біздің жаңағы мамандарды ең мықты деген мамандарды мен кәсіби деңгейі жоғары жүргеновті бітірген төрт адам азамат керемет қой ол бітіріп ауылға бар бізде жиырма бір штат ең бірінші үш ақ штат болған мәдениет үйі ауылдың алақандай жиырма бір штатқа жетті жиырма бір штат мен аудан бойынша облыс бойынша ең жылауық директор деген атым бар жыламаған балаға емшек бер дұрыс иә сұрасаң өкімет береді екен үйірме санын көбейтсек бізге штат береді тамаша міне мейуерт ханым өз маман мен ол жағын айтпай отырмын ол жағын айтсам екі сағат отырамын деп сонда балаларым басқашалау атп беріп қойыпты жылауып нағыз бесенқазақ қоғамының нағыз жанашыры айазаявлене заявка жаза бересің жаза бересің дейді ғой енді жазбаса не қағаз бітіреді ғой жұмыстың бәрін қағаз бітіріп бітіріпватыр біз қазір ыыы баланы айғайлап тәрбиелей алмаймыз меуерт ханым дұрыс айтасыз біз іс шарамызбен өзіміздің күнделікті иә yeah. тірлікпен жұмысты көрсетіп соларға практикалық Ол құлтан, бала солай тәрбиелейміз мына бала келетін бала сөзіңіз аузыңызда келетін бала сондай көңіл күймен келеді ана ағай апайларды жақсы көріп қалған соншалықты оның сабақ үлгерімі жақсы болып болыватыр ғой ана Адамын өзінің жақсы көретін жақсы көретін нәрсесімен айналысқан бала таңертең барып түстен кейін сабағына өте бір жақсы көңіл күймен аттанады ал енді меруерт ханым сіз мына жағдайға қалай қарайсыз балада ыыы ә, яғни бос ата аналарымыз бар ғой бос нәзік жандыларды алайықшы анасы үйде отырады әкесі бар жағдайды жасап қойған баласы жалқау ол жатып сөмкесін көтеріп алып амалсыздан мектепке барады бірақ барлық жағдай жасалынған солардыоған штеңе қызық емес қызық емес бірақ та ата ана яғни баласын таңертеңгісін сегізде тұрғызады сабағына жібереді сабағынан кейін тамағын береді тамағын бергеннен кейін бассейніне апарады бассейннен кейін ағы күреске апарады күрестен кейін тағы бірдеңкеге апарады тағы бірдеңкеге апарады сөйтіп шаршап шалдығып келген бала қайтадан ұйықтайды да қайтатан тұрып тура сондай жағдай ол бір жағынан дұрыс деп ойлайсыз балада бір. Бір. бос уақыт болмау керек сіз қалай ойлайсыз <күрі> өте дұрыс ойлаймын бос уақыт болмау керек бос уақыт болмкере олар ертең бар ғой қазір бізге ренжуі мүмкін менің бос уақыт болмады балалығым болмады шалалығым болмады ә, әкем мен шеше бала өзі таңдау керек сияқты бір жағынан кейде біз соның барлығы оның бәрі миға сінеді тіл үйренсе де миға сінеді ыыы жаңағы ағылшыи спортты да нетеді хабар болып тұрады да ертең жоғары оқу орнына түскеннен кейін оның уақыты болмайды мхм те уақыты төрт бес жылың өтеді де болды ары қарай сенің оқитын мүлде мүмкіндігің болмайды сондықтан да балалар осы бала кезінде бүкіл мүмкіндікті пайдалан алу керек қой біздің yeah, кезімізде шіркін ай сондай болмады ғой деп жатырмыз yeah, қазір бірі. міне соларға жағдай жасап жатырмыз біз осы алматыдағы астанадағы мынау ә, үлкен театрларға баратын көрерменді дайындаймыз ғой hmm. кішкентай кезінен ол театрға қалай кіруді киім қалай іруді үйренеді енді бос уақыты болған бала не істейді анасы жұмыста әкесі жұмыста анасы отырса да мама мен сабаққа кеттім түстен кейін сабағым бар еді дейді де ол басқа балалармен барып төбелеседі басқа жерде барып ішкілікке салынады бұзықтық бұл отбасының жаңағы тәрбиесіне байланысты болып келеді ғой мен әкімшіліктегі жиналыстарда айтамын осыны мына көпбалалы аналар келеді жетіспейтін семьялар келет, маған бер де бер ананы бер мынаны бер көмек беріңдер деп келеді бірақ сол балаларыңды да аттандырасыңдар ма сендер үйірмеге бересіңдер ма деймін Сен балаларыңды әйтеуір ішіндіріп жатырмыз тойындырып жатырмыз болды не болып жатыр ал енді ол балалар кеше мектептен қашып сабақтан қашып магазиндерде жүр бір бірімен келісіп қойған ал сол бос балалар бос не істемейді олар ойна келгенін істейді компьютерден көрген ойындарын не істейді сонда мына нәрсені заңды түрде иә айтып көріңіз бетіңді жұлып алады ал енді заңды түрде осы нәрсені қолға алып барлық бала үйірмеге баратын болсын деп жағдай жасалса міндеттелсе онда басқаша болушы еді бізде мың алты жүз бала оқиды баратын үйірмеге үш жүз ақ бала ата аналар мен рахмет айтамын сол жіберетіндерге ал жібермейтіндер қаншама сіздерде өздеріңіз былтырғы жылы мемлекет тарапынан қолдау жасалып иә мынау үйірмелер спорттың барлығына ақша бөлді Ү -ү -ү -ү. сен не ашасың соған ақша бөліп бірақ та соны бизнеске айналдырып кетті сіз тұрасыз тағы анау ауылдан бір баланы документмен өзіңіз ол дұрыс емес ол мертвые души ол дұрыс емес ал егер шынайы ашылғандар бар істепватқандар бар иә жіті қадағалап жаңағы бала шынымен де барып сол сабақты үйреніп қайтса ол балалар жатыр небір олимпиадаларға қатысып небір жаңағы ы ә, қатысып жатыр мысалы үшін спорттан көрсетіпватыр өздерінің деңгейлерін оны күнде желіден ақпараттық желіден ақ көруге болады қазір барлығы ашық ап айқын болып тұр ғой жанындағы балаға балаға мысалы қарасаңыз мотивация ғой ана бала қатысып ватыр мен неге қатыспаймын деген сияқты сол нәрсені заңдылыққа әкелсек міндеттеп сонда бос жүретін мәдениет өкілі үлкен жаңа бір аудандық ы мәдениет үйін басқарып отырған қайраткер бірі үлкен алматы қаласында мектептің мектеп директорының орынбасары педагог қаламгер бауырымыз біз ортақ әңгімені айтып отырмыз бірақ бұл әңгіме әр отбасында күнделікті айтылатын талқыланатын мәселе баланы тауып қоя салып немесе әйелге үйленіп қоя салып өмір сүре беруге болмайды бәріміздің өміріміз бір бірімізбен байланысты тығыз бір бірімізге жауаптымыз дұрыс айтасыз жауапкершілікті ұмытпауымыз керек ә, әлеметте әлеуметте еркектің де әйелдің де орны болуы ол қалыпты заңды біреу асып кетті біреу тасып кетті емес бірақ біздің барлығымыздың ортақ мүддеміз қарақан бас үшін отбасы үшін деп айтылғанымен де мхм отан үшін негізінде осы миссияны ұлт дұрыс атқарамыз деген ә, толық сенімдемін сонымен бүгін бір әдемі әңгімені өрбіттік жақсы сұхбат болды рахмет арайлым мауырбекқызы мәдениет өкілі ретінде қайраткер ретінде қаншама жұмыстар жасап жатыр екен ыыы өкіметтің толып жатқан қазір бізге көмектері бар соны дұрыс, дұрыс бақытта пайдаланып басқаларға үлгі болатын нағыз азамат арайлым ханымға ерекше алғыс айтамыз рахмет және міне ер азамат жас болса да бас болып үлкен бір мектеп басшысының орынбасары ретінде көпке үлгі болып жүрген айбол абашев бауырымызға да ерекше алғысымызды білдіреміз сонымен біз сіздермен қоштаспаймыз келесі бағдарламамызда сәу сәлеметте жолыққанша сіздермен болған хит тв телеарнасы және жүргізушісі меруерт айттенова қонақтарымыз мәдениет қайраткері арайлым мамырбекқызы және педагог айбол абашық мырза